Халық қатысатын бюджет бағдарламасы бойынша 9 күннің ішінде 500-ден аса өтінім түскен, оның көбі Наурызбай ауданының халқынан. Жалпы тұрғындар не қалайды? Бюджетке өтінім беру жолы қандай? Бүгін біздің студиямызда Алматы қаласын дамыту орталығының департамент директоры Ербол Медеуов мырза келіп отыр. Қош келіпсіз. Қош көрдік. Жалпы халық қатысатын бюджет бағдарламасына өтініш берудің талабы қандай? Кімдер беруге құқылы? Жалпы дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырылып келе жатқан халық қатысатын бюджет қала тұрғындары арасында кеңінен таралып өз қолдауын тауып келе жатыр. Бұл жоба аясында өтінімдерді қабылдау ағымдағы жылдың 9 қыркүйек күні басталды. Бұл жоба аясындағы қабылданатын өтінімдер 25 қыркүйекке дейін қарастырылатын болады. Сол себепті тұрғындар осы қалған уақыт аралығында өз өтінімдерін білдіріп, арнайы құрылған budgetopenalmaty.kz порталында өзінің белсенділігін арттырып, қала тұрғындары өтінімдерін бере алады. Жалпы қазіргі уақытта, егер статистикалық мәліметке жүгінетін болсақ, порталда 514 өтінім тіркелген. Ол ақпаратты біз айттық, жалпы қандай жобаларға өтінім жиі түседі? Енді түрлі жобалар қабылданып жатыр. Негізгі қала тұрғындарының көтеріп отырған өзекті мәселелері бұл ауланы көгалдандыру, абақтандыру, және де санитария мәселесі. Бұдан бөлек жаңағы балалардың ойнайтын алаңдары, спорт алаңдары, жаңағы қоқыс жәшіктерін жаңарту, сол сияқты өзекті мәселелер көтеріліп, соған сәйкес жобалар ұсынылып келеді. 9-шы қыркүйекте басталып, 25-шы қыркүйекке дейін қабылдаса, тұрғындар өтініш беріп, толық этаптардан өтіп үлгере ме? Енді біздің жаңағы кестеге сәйкес біздің жоспарымыз бойынша үлгеруі тиіс. Бұл жалпы алғанда қазір 25-шы қыркүйекке дейін егер өтінімді қабылдасақ, 22-ші қазан айынан бастап дауыс беру процедуралары басталады. Бұл кезеңде енді халық арасынан қаншалықты белсенді дауыс беруге қатысатын болса, сол жақсы бір серпін береді деген сенім бар. Дауысты халықтың өздері береді ғой. Әрине, әрбір ұсынылған жоба бойынша қала тұрғындарында, аудан аралығында қала жаңағы Алматы қаласының тұрғындары өздерінің дауысын беріп, жаңағы ұнаған жобаларын халықтың арасындағы кең өзекті мәселелер көтерілген болса, соған өз дауысын беріп, енді жыл сайын дәстүрлі түрде Алматы қаласы өте белсенді қатысып келеді бұл жобаға. Енді соңғы сұрақ, қысқа жауап берсеңіз, жалпы осы бағдарлама басталғалы қанша жоба жүзеге асты? Енді ақпарат бар ма сізде? Жоба жүзеге асырылу бойынша ақпарат жалпы бізде budgetopenalmaty.kz порталында барлық ақпарат берілген. Ал егер де осы ағымдағы жылға қарайтын болсақ, былтыр 338 жоба өз шешімін қолдауын тауып жүзеге асырылды. Жақсы, Ербол мырза, студиямызға келіп, нақты ақпарат бергеніңізге көптен көп рахмет. Жақсы, рахмет. Құрметті көрерме, бүгін біздің эфирімізде сұхбат берген Алматы қаласын дамыту орталығы қоғамдық коммуникациялар департаментінің директоры Ербол Медеуов болды.